Ал желтоқсаннан бастап коммерциялық пойыз билеттері 20%-ке қымбаттайды. Яғни Қазақстан темір жол компаниясының өкілдері мұндай тәсіл 28 ақпанға дейін пилоттық режимде қолданылатынын хабарлады. Жауаптылардың сөзінше төменгі орындағы билеттің құны өседі. Бұл пойыз вагондарындағы орынды біркелкі бөлу үшін жасалып отыр. Сонымен бірге жауаптылардың сөзінше жолаушылардың төменгі орынға сұранысын бұл өтейді деп болжанып отыр. Төменгі орындағы билет Алматыдан Маңғыстауға, Оралға, Петропавлға және Атырауға жол жүретін пойыздарды қымбаттайды. Сонымен бірге Астана-Шымкент бағытындағы жолаушыларға да кейбір билеттер жоғары бағада сатылмақ.